Радаженский шіркеуінен тағы да шу шықты. Ғибадатханада қарттар мен балаларға қамқор болып келе жатқан Сафрония әкей екі тәрбиеленушісінің мектептің қабылдамай отырғанын айтады. Бұған дейін құжат бойынша Петр Евтихеев деп аталатын ресей азаматын көші-қон ережесін бұзған деп сот депортациялау туралы үкім шығарған болатын. Бұл жерде балалар мен жерге деген қызығушылық бар осы. Мен баста түк айтқым жоқ. Балаларды сатады деп, және сатушылардың соңына түсемін деп айта алмаймын. Десе де олар балаларды бұл орталықтан алып кетуге бекер жанталасып жатқан жоқ қой. Бұның барлығы жайдан жай емес. Тағдырдың жазуымен бұл жерге түскен 6 жасар Аняны тәрбиешілер мақтайды. Мектепке бармай жатып әріп таныған, талабы зор деп отыр. Я хотел учиться в школе, читать, писать. Іле ауданының білім бөлімі шіркеу қызметкерінің сөзін жоққа шығаруда. Ғибадатхана балалары білім алатын Түймебаевтағы 19-шы мектеп директорының хатында көрсетті. Ол хатында Сафрония әкейдің шағымы түгіл мүлдем өзін көрмегенін жазыпты. Баталазова Анна и Мухина Екатерина, мы только об этом сейчас только услышали, олар нөлевой сыныпқа барды. Потом Тамыз айында дайырлы тобына барды, Тамыз айында биылғы. И сейчас пошли 2-го, 3-го, 42-го, 43-го, бүгін сабақта болды. Оқу ісімен күрішсі, мектептін айтты, мәлімет берді. Барлығы келеді, барлығы оқиды баспанадан. Қандай сұрақ білмейм. 2000 жылдан бері қамқорлықпен айналысып келе жатқан Сафрония әкей ғибадатхана меншігінде 107 гектар жер мен шаруа қожалығы барын айтады. Оның пікірінше, бұл дәулет белгісіз біреулердің көзіне түсіп отыр.